Өңірде техникалық жаңашылдықтардың көмегімен мал ұруларына қарсы күреспек. Ұрлықты ашқаннан оның алдын алған жеңілдейді. Мал ұрлығының алдын алу бойынша профилактикалық жұмыстарда жиі жүргізетін солтүстік қазақстандық полицейлер. Найгай көп болды. GPS-трекер находится внутри данного времени. Жамбыл ауданында ірі шаруа қожалықтарының басшылары мен фермерлер малдарын аман алып қалу үшін техникалық жанашылдықтарды пайдалануда. Соңғы бірнеше жылда Казанка ауылдық өкіргінде Шатила ИК жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшысы Олег Адамның тәжірибесі бір жүйеге қойылған. Сәтті пайдаланылып жатқан электронды бақташы деп аталатын жүйе төмен жиілікті, кернеулікті сыммен қоршалған 1200 бас мал жайылатын өрістен мал ұрлау мүмкіндігін азайтқан. Қарға қарсы күресте жануарларды сәйкестендіру жақсы көмек болады. Бос жүрген малдар мәселесі ең өзекті мәселелердің бірі болып отыр. Жергілікті атқарушы органдармен бірлесе барлық 13 ауылдық округтерде қаңғыбас малдарға арналған айып тұрақтарды белгіленді. Бұл малдарын бөтеннің жайылымына өріске жіберетіндерді барынша тәртіпке келтіреді және жол қозғалысына қатысушыларды қауіп-қатерден сақтандырады. Мал ұрлығына жол бермеу мақсатында 2021-2023 жылдарға арналған мүлікті қорғау жөніндегі облыстық бағдарламаның тармақтары іске асырылады. Сонымен Пресноредуйд ауылдық округ әкімінің аппаратымен бірлесіп жылдарға чип салу бойынша пилоттық бағдарлама басталды. Мысалы, тұрғын шаруашылық қожалығында 500 бас жылқы бар. Соның көбіне чип салынды. Автономды іздестіру құралдары табынды алып жүретін жылқылардың мойындарындағы арнайы ошейниктерге салынған. Іздестіру құрылғысынан келетін белгі мал иесін смартфонына шығарылған. Осылайша жылқының орналасқан жері мен қозғалысы бақыланады. Аталған жанашылдықтар статистикаға да әсер етті. Өткен жылы Жамбыл ауданында 2 мал ұрлығы жасалған, біреуі әзірше ашылмаған. Соңғысы күзет ұйымдастырылмай, мал еркін жайылымда жүргенде жасалған. Майгүл Сейілбек полиция департаментінің көмегімен әзірленді.